Армысыздар, құрметті достар. Менің атым Серенбаев Сырым, және бүгін біз сопылықтың түркілік бұтағы Қожа Ахмет Яссауидің хәл ілімі турасында әңгімемізді бастайық деп отырмыз. Дәстүрлі түркілік дүниетанымның негізі сыршылдық, мистикалық дін екендігі ескерсек, сопылық дүниетанымның түрік мұсылмандығының ең маңызды ерекшелігін қалыптастыруының себептерін ұғыну қиынға соқпаса керек. Бұл құбылыстың дін феноменология тұрғысынан алғанда діндердің таралуындағы ескі ұстындардың толығымен жойылмайтындығын, жаңаларының сол ұстындар, құндылықтар, түсінік, ұғымдар негізінде өз орнын табатындығынан көруге болады. Бұл барлық әлемдік діндерде кездесетін құбылыс. Осы құбылысты Қожа Ахмет Яссауидің сопылық моральдық ілімінен де көруге болады. Мысалы, оның құрма символикасы арқылы Мұхаммед пайғамбарға байлануы, бұған арыстан баптың себеп болуы, өмірін пайғамбар өміріне ұқсатуға тырысуы, пайғамбарға ұқсаудың белгісі ретінде ұлының атын Ибрахим қоюы, оның жасына келгенде, яғни 63 жасқа толғанда тірідей қырғауытке түсу, осының бәрі оның ілімдегі исламды көшпелі түркілерге таратудағы ең маңызды әдістемелік әрі құбылыстық жаңалығы болып табылады. Яссауидің өмір сүрген кеңістігі мен уақыты стратегиялық және саяси тұрғыдан өте маңызды кеңістік болса, мәдени және діни философиялық көп қабаттылығы жағынан да өркениеттердің тоғысқан жері, сауда экономикалық жолдардың торабы болатын. Міне түріктер осындай қайнаған тіршілік негізінде араб және парсы, шығыста Қытай, ал батыста Ресей қыспағынан ислам сопылық ілімі арқылы өзіндік жаңа сипаттағы дәстүрлі түркілік дүниетанымдық арнасының көзін аша білген болатын. Түрік мемлекеттерінің саяси әрі мәдени дүниетанымдық негізде қалыптасу мен ондағы адам санасының құндылықтық, құбылыстық, рухани жаңғыруының көш басында алғаш түркілік руханият мектебінің іргетасын қалаған ұстаз Қожа Ахмет Яссауи тұрды. Оның ілімі традиционалист ғұламалардың формализміне, сыртқы ғибадатқа қарсы мән, мазмұнға маңыз берген шынайы парасаттылық пен адамгершілік ұстанымдарын қалыптастырды. 12 ғасырдан кейін ислам әлемі сопылық дүниетаным, ахилік сияқты кәсіпкерлік бірлестіктер, тариқат түрінде теkke, зауия, ленгерлер, рибаттар рухты тәрбиелеудің қоғамдық ошағына айналды. Яссауи ілімнің өзегі адам және оның рухани тәрбиесі мен кемелдігі болып табылады. Оның осы мақсатта өсірген әрбір шәкірті адамзат тарихында жеке құндылық көздеріне айналды. Яссауи дүниетанымы мен түркілік сопылық мәдениеттің ерекшеліктері мен категорияларын дафтари сани түсінігі төңірегінен табуға болады. Біздіңше
ислам өркениеті және дәстүрлі түркілік дүниетаным негізінде қалыптасқан дафтари санидің сопылық философиялық табиғатының негізін хал ілімі, яғни жүрекке бағытталған практикалық эмпириялық доктриналар жүйесі құрайды. Яссауидің өмір сүрген кеңістігі мен уақытты стратегиялық және саяси тұрғыдан өте маңызды кеңістік болса, мәдени және діни философиялық көп қабаттылығы жағынан да өркениеттердің тоғысқан жері, сауда-экономикалық жолдарын торабы болатын. Міне түріктер осындай қайнаған тіршілік негізінде араб және парсы, шығыста Қытай, ал батыста Ресей қыспағынан ислам сопылық ілімі арқылы өзіндік жаңа сипаттағы дәстүрлі түркілік дүниетанымдық арнасының көзін аша білген болатын. Қорыта айтқанда, яссауи ілімі арқылы қалыптасқан діни түсінгіміз бен тіршіліктің тарихи доктриналық негіздер 11-ші ғасырларға дейінгі ислам өлкелеріндегі әртүрлі секталардың пайда болуымен қатар жүріп жатқан түріктердің аббасидтер халифатынан тәуелсіз жекелеген саяси биліктерінің хандықтардың қалыптасу дәуіріне сай келеді. Бүгінгі яссауи ілімін қайта қарастыруымыздың өзі осындай тарихтың өткені мен бүгіні және болашағы арасындағы сабақтастық пен тұтастықтың адамдық санадағы жаңғыруының іздерін, рухани арналарын тану болып табылады. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыз.